Адам егер күнделікті түнгі сағат 2-де, 3-те ұйықтайтын болса, онда сізді алдыңызда депрессия, ұйқысыздық және де метаболический синдромдар, ожирение, қант диабеті және де гормондардың бұзылысына толы өте қауіпті аурулар күтіп тұр. Поэтому бұндай жағдайда өте көп ақшаңызды, энергияңызды және денсаулығыңызды құртасыз. Осындай проблема болып жүрген болса, міндетті түрде бұл жағдайларды қалыпқа келтіруіміз керек. Осыған байланысты гормондарыңыздың барлығын реттейтін мен сіздерге өте тиімді бағада қалқанша безіңізден бастап қалыпқа келтіретін жоба дайындап қойдым. Марафонды алу арқылы өзіңіздің гормональный балансыңызды реттеп аласыз. Ол үшін сілтемеге басып, толық ақпарат алыңыз және жаныңыз ашитын барлық адамдарға осымен бөлісіңіз.